Бақылау камерасы бұл белгілі бір орынның іс әрекетін бақылауға арналған видео бақылау бағдарламасы болып табылады. Оның басқа камералардан айырмашылығына келсек, ол көріністерді видеоға түсіруменен бір қатарда осы видео мағлұматларды арнаулы бағдарламалық тармақ жәрдемінде бақылау мүмкіншілігіне ие. Техноәлем рубрикасында бақылау камерасының имканиятлары ақында біліп аласыз. Бақылау камерасы бұл белгілі бір объектілердің іс-қарекетлерін бақылауға арналған видео бақылау системасы. Бақылау камераларының басқа камералардан айырмашылығы бұл видео көріністерді видеоға түсіруменен бір қатарда арнаулы программалық терминат жәрдемінде видео мағлұматларды бақылау мүмкіншілігіне ие. 1942 жылдан бастап видео бақылау системасының, яғни видео бақылау камераларының дәстүрлі үлгілері іске шығыла бастады. Siemens AG компаниясы тарапынан видео бақылау камерасы іске шығылды. Бұл камера жәрдемінде Германиядағы ракетаны ұшыру процесі әмелге асырылды. Екінші дүниежүзілік ұрыстан кейін бақылау камералары Америка Құрама Штаты һәм Ұлыбритания елінде іске шығыла бастады. Бұл елдерде видео бақылау камералары әскери һәм стратегиялық мақсатта объектілерді бақылау мақсатында іске шығылды. 1949 жылдан бастап Америка Құрама Штатында видео бақылау камерасы сатуға шығарыла бастады. Оның аты Варикон деп аталды. 1968 жылы Америкада болса, видео бақылау камераларының бірнеше түрлері сатуға шығарылды. Нью-Йорк штатының Альон қаласында болса, видео бақылау камералары осы қаланың бірнеше жерлеріне орнатылды. Бұның нәтижесінде қаладағы құқық бұзушылықтың һәм жинаятлардың алды алынды. Себебі сол бақылау камералары осы қалада орнатылғаннан кейін бұндағы видео мағлұматлар милиция орайына тікелей барып тұрды. 90-шы жылдардың орталарынан бастап видео бақылау камераларының техникалық характеристикасы анағұрлым күшейді. Яғни алдылары аналогқа түрде видео мағлұматларды ұзатқан болса, кейін ала цифрлы көрініске көшті. Яғни бұрылары видео кассеталарға осы мағлұматларды, яғни видео мағлұматларды жазған болса, кейін ала цифрлы көріністе болғандықтан қатты дисклерге жаза басылады. Интернет технологияларының раважлануына байланысты бақылау камераларының бірнеше үлгілері іслеп шығыла басылады. Хам олар бір орайда емес, яғни қалеген жерде интернет тармағы арқалы хатте, мобиль телефонлар арқалы да объектілерді бақылау мүмкіншілігіне ерісілді. Бақылау камераларының сапасы жүда жоғары болғанменен, егер ол дұрыс орнатылмаса, жақсы нәтиже бермейді. Бақылау камераларын орнату дегенде тек қана камераның өзін орнату емес, ал оның техникалық басқа да үскенелерін хамде программалық таминатын орнатуға айтылады. Қазіргі уақытта ақылы үй хамде ақылы қала терминдерін жиі еститін болдық. Әсіресе ақылы үй хам ақылы қала жобалары Еуропа елдерінде әмелге асырылмақта. Бұл жобалар бойынша да осы видео бақылау камераларынан пайдаланбақта. Бүгінгі күнде өндіріс қарханаларында, банк мекемелерінде, офислерде, білімлендіру орындарында, жеке үйлерде, автотранспорт жолдарында кеңінен қолданылмақта. Видео бақылау камераларының ең кең тарқалған түрі бұл IP видео бақылау камералары. IP видео бақылау камералары көріністерді азалы кеш видеоға алу менен бір қатарда видео мағлұматларды хаттегі кешкі түнгі уақытта да бақылау мүмкіншілігіне ие. Бұл камералар мына үскенелерден ібарат: видео сақлағыш үскенесі, таңлы автоном бақылау регистраторы, компьютер һәм сервер системасы һәм IP камера. Біздің елімізде бақылау камераларын халық игілігі үшін мақсатлы һәм зәрулі түрде кеңінен қолданбақта. Яғни қазіргі уақытта Ташкент қаласындағы автотранспорт жолдарына осы бақылау камералары орнатылды. Камера арқалы алынған барлық мағлұматлар орайлық диспетчерлік базаға жіберіледі, һәм ол жердегі мониторларда арнаулы программалық таминат жәрдемінде бақыланады, һәмде бақылаушы тарапына хабар беріледі. Бұндан тикарғы мақсат әлбетте автотранспорт басқарушыларының жауапкершілігін асыру, хамде автотранспорт жолдарындағы құқық бұзушылықтың алдын алу болып табылады. Видео бақылау камераларының раважланып баруы ақылы техникалардың жетілісіп баруына түрткі болады. Бұл болса өз кезегінде халық игілігі үшін қызмет етеді.